Сәлем, достар! Бүгін ағылшын тілінің оқылуына тағы да мән береміз. Бүгінгі сабақта біз W деген әріпке көңіл бөлеміз. W деген ағылшын алфавитіндегі өте ерекше әріп, оқылуы да, жазылуы да басқаша. Бірақ сөзге, нақты ағылшын сөзінде ол өзгеше оқылады. Негізінен W әріпі ағылшын сөзінде W деп оқылады. W. В. Одан кейін ы әрпі тұрған сияқты. В. В. Мысалы, wife. Wife. Want. Want. Және де W әрпінің оқылуында әртүрлі ерекшеліктер бар. Оның біріншісіне келсек, егер де W әрпінен кейін R әрпі тұратын болса, онда W әрпі оқылмайды. Бірден R әрпінен бастап оқимыз. Мысалы, right. Right. Бұнда R әрпінің алдында W тұр, бірақ ол оқылмайды. Одан кейінгі R әрпінен бастап оқылады. Сонда right, right, wreck, wreck. Екінші ерекшелігі W әрпі H әрпімен келген кезде. Кейбір сөздерде W деп бастап оқимыз, кейбір сөздерде H әрпінен H деп бастап оқимыз. Оның айырмашылығы неде? Егер де WH әрпі бірге келсе, және де одан кейінгі әріп O әрпі болса, онда W оқылмайды, H-тан бастап оқимыз. Мысалы, who, who, whom, whose, whole. Яғни, көріп тұрғанымыздай W әрпі оқылмайды, себебі H әрпінен кейін O әрпі тұр. Ал егер де H әрпінен кейін O әрпі емес, басқа дауысты дыбыстар тұратын болса, онда H оқылмайды, W оқылады. Мысалы, when, when, while, what. Яғни көріп тұрғанымыздай, H әрпінен кейін A, I әріптер тұр, сондықтан да W деп бастап оқимыз, H оқылмайды. Бүгінге өткен тақырып осы, барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Егер де түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар. Бүгінгі видеоға лайк басыңыздар және де каналға жазылыңыздар. Бай-бай!